Қайырлы күн, 5-ші сынып оқушылары бүгінгі видеода Эксел оқулығының workbook'ын түсіндіріп беретін боламын, яғни бүгін бізде 36-37 беттерді талқылайтын боламыз. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз оқушылар. Ендеше сабақты бастаймыз. Яғни бұл мен 5-ші сыныптың Эксел оқулығының students бүгінде осы тақырыпты полный түсіндірген болатын. Сол тақырыпты оқып, ашып түсініп алатын боламыз. Бұл жерде жай ғана мен жауаптарды айтып беретін боламын. Бірінші, mythical creatures дейді. Бұл жерде мифтік бейнелер, яғни мына жерде бізде 5 түрлі кейіпкер бейнеленген. Біріншісі ол dragon, екіншісі hippogriff, үшіншісі үшіншісі hippogriff, төртіншісі unicorn, бесіншісі phoenix. Яғни мына жерде бізде әрпі қалып кеткен екен. Осылай кроссвордты толтырып аламыз оқушылар. Келесі екінші phrases дейді. Бұл жерде біз сәйкестендіру жасаймыз. Яғни біріншісінде wild beasts болады, blaze fire болады, mythical creatures burst into flames and the sharp claws болады. Осылай жазамыз. Келесі B тапсырмасы бар екен. Use the phrases from exercise 2A to complete the sentences. Осы енді сөйлемдегі бос орындарға екінші, яғни A жаттығуындағы сөз тіркестерін жазып шығуымыз керек. Бірінші, the phoenix, the unicorn and the chimera are all mythical creatures. Яғни осы кейіпкерлер мифтік кейіпкерлер дейді. Келесі, the centaurs were wild beasts. The hippogriff had sharp claws. The phoenix was a bursted cloud that could burst into flames and then be born again from the ashes. The chimera could breathe fire like a dragon. Деп осылай жазамыз. Келесі, complete the crossword. Тағы да crosswordты толтырамыз. Яғни бұл жерде across және де down берілген. Across дегеніміз бұл оңнан солға қарай, ал down дегеніміз ол жоғардан төмен қарай. Ендеше бастаймыз. Енді down'нан бастайық, яғни біріншісінен. Down'да бірінші деп тұрған екен. Ол бірінші жоғардан төмен қарай. Яғни a tear from a phoenix could save a person's life. Яғни біріншісінде tear сөзі болады. Екінші, across, the chimera had 3 heads from 3 different animals. Дәл осылай, осы бос орындарға осы сөздерді жазып шығамыз оқушылар. Келесі төртінші жаттығу. Exercise 4. What type of film does each picture show? Circle the correct word. Яғни мына жерде берілген фильмдер қандай жанрға жатады дейді. Біріншісі ол animated cartoon, яғни анимациялық мультфильм, Екіншісі action, үшіншісі comedy, төртіншісі historical, бесіншісі adventure, алтыншысы musical екен, Animated cartoon дегеніміз ол анимациялық мультфильм, western дегеніміз бұл яғни шынайы емес фильмдер, Үшіншісі comedy дегеніміз комедия, төртінші historical, ол исторический, яғни тарихи, бесіншісі adventure, яғни приключение, алтыншысы musical, яғни musical жанры екен, Келесі, бесінші жаттығу, exercise 5, page 37, 37-ші бет, Келесі бізде, яғни бұл жерде біз фильм жанрларын табуымыз керек. What type of film does each sentence describe? Write sentences as in the example. Яғни action, animated cartoon деген секілді біз жанрларды жазуымыз керек. Біріншісі ол өзі берілген екен. Екіншісі, this film is about my country's history. Бұл фильм менің елімнің тарихы туралы дейді. Яғни ол it's a historical film болады. Үшіншісі, this film is about a magical country with talking animals. Бұл сиқырлы ел, яғни сөйлейтін жануарларымен бірге дейді. Ол fantasy, фантастикалық фильм болады. Төртінші, in this film, the actors sing and dance. Бұл фильмде актерлар өлең айтады және билейді дейді. Яғни ол musical, it's a musical.
Бесінші, this film is about cowboys. Бұл фильм ковбойлар туралы, яғни a western фильм болады. Келесі, this film is about space travel in the future. Болашақтағы ғарыштық саяхат туралы дейді, яғни ол is a science fiction film, yeah? Жетінші, in this film a couple falls in love. Бұл жерде махаббат жайында дейді, яғни ол it's a romance, yeah? Романтикалық. Сегізінші, in this film, бұл фильмде the hero does dangerous and exciting things. It's a fiction film. Action film. In this film is very funny and makes you laugh. It's comedy. In this film, the character are drawings. It's animated cartoon болады. Келесі алтыншы жаттығу, exercise 6. Complete the sentences so they are true about you. Бұл сөйлемдерді өзімізге қатысты етіп аяқтауымыз керек. Яғни, my favorite types of films are яғни comedies and action. I don't like horror дейміз да, horror films дейміз. Одан кейін they are too scary. Мен horror фильм, яғни ужастик фильмдерін ұнатпаймын, себебі ол сондай қорқынышты дейді, я. Келесі үшінші, the last film I watched was a historical film. It was interesting. Мен соңғы көрген фильмім исторический фильм, ол өте қызықты болды. Осы жерге өзіміз бойынша сипаттап жазады екенбіз оқушылар. Келесі, жетінші жаттығу, exercise 7. Match the sentences in column A with the ones in column B to form exchanges. Яғни сәйкестендіру жасаймыз. Бірінші, do you like horror films? Яғни сұрақ қойып тұр, сен ужастик киноларды жақсы көресің бе дейді, я? Енді жауап береміз, no, I like westerns. Жоқ, мен western жанрын ұнатамын, яғни бұл жерде ковбойский кинолар жатады, ол жанрға. Екінші, what was the film like? Ол фильм не туралы болды дейді, қалай болды дейді, я? Яғни екіде жауап D болады. It was exciting. Ол сондай таңқаларлық дейді, я? Үшінші, what type of film was it? Ол фильм қандай типке жатады дейді, я? Қандай жанрда болды дейді. B болады, it was an action film. Төртінші, was the film funny? Фильм қызықты болды ма? Яғни жауап A болады. Yes, I couldn't stop laughing. Иә, мен күлуді доғара алмадым дейді. Күліп тоқтай алмадым дейді. Сондай қызықты болған сонша дейді. Бесінші, I don't like musicals. Мен музыкалық жанрды ұнатпаймын дейді. Musicalды, яғни C болады. Really, I do дейді. Осылай жауаптарды жазып аламыз оқушылар. Келесі бізде 8-ші жаттығу, exercise 8. Look at the pictures and write the correct adjectives. Яғни мына жерде біз осы берілген смайликтер бойынша сын есімдерді жазуымыз керек. Біріншісі ол көңілді, сондай ол funny болады. Екіншісі қызық емес, яғни іш пыстырарлық boring болады. Үшіншісі exciting, таңғаларлық, я? Төртіншісі frightening, қорқынышты. Бесінші interesting, қызықты. Алтыншысы sad, көңілсіз, я? Келесі 9-ші жаттығу, use the words from exercise 8 to complete the sentences. Яғни 8-ші жаттығудағы сөздерді бос орындарға қойып шығамыз. Бірінші, the horror film was frightening. Everyone was scared. Екінші, I cried at the end of the film. It was sad. The comedy was very funny. I couldn't stop laughing. Төртінші, the film was very interesting. I learned a lot about the life of Elizabeth I. I didn't like the film. It was slow and boring. That action films was so exciting. Осымен оқушылар біздің бүгін